Қазақстанды сапарла. Бұл рухани жаңғыру жобасы аясында жасалған ішкі туризм туралы танымдық телехабар. Әрбір бағдарлама кезінде түсірі тобы республиканың туристік картасында көрсетілген кен танымал маршруттар бойынша сапарға шығады. Алматы облысында Қазақстанның ең ірі жасанды су қоймаларының бірі бар. Ол алматылықтарға ғана емес, осы өңірдің тұрғындарына да ұнағаны соншалық, олар оны сүйіспеншіліктен теңіз деп атайды. Сіз болжағанындай, бұл Қапшағай су қоймасы туралы сөз болып тұр. Бұл жерде жаздың ыстық күнінде ғана емес, күздің салқын кезінде де дем алуға болатынды бүгін біз сіздерге дәлелдейміз. Сәлеметсіз деп. Менің атым Айнаш Сагындекова және бұл Қазақстанға саяхат бағдарламасы. Ал кеп. Жарты ғасыр бұрын су ағыны деңгейінің далалы алқаптан төмен орналасуына байланысты, Іле өзенінің ағысы жағалауды суландыруға мүмкіндік бермейді. Осыған орай, көркіне көз тұятын Қапшағай шатқалында су жинайтын бөгет пен гидроэлектростанция салу туралы шешім қабылданып, 1970 жылы Қазақстанда жаңадан Қапшағай су қоймасы пайда болды. Қапшағай су қоймасы Алматы қаласынан 80 шақырым жерде орналасқан, ал біз А санатына жататын тегіс бетондалған жолда жүреміз. Айтпақшы, дәл осы учаске Батыс Еуропа, Батыс Қытай трансұлттық автодәлізіне жатады. Сондықтан жақсы жол жүру бізге қамтамасыз етіледі. Қолдан жасалған су қоймасының ұзындығы 180 шақырым, ал ені 22 шақырым. Жан жаққа таралған көптеген өзен тарамдарының ағыны, каналдар, бұрқанған толқындардың аударылып төңкерілуі естандырарлықта әсер етеді. Қапшағай су қоймасының ландшафты әр түрлі. Бір жері жайнақ жағалаулы болып келсе, екінші жері тіп-тік шаң құздарға барып тіріледі. Табиғаттың таптырмасы Қазақстанның түкпір-түкпірінен туристерді осы жерге жинауы тегін емес. Байкерлердің суретке түсіп жатқанын көріп тұрмын. Тілдесіп көрейін. Чиз! Сәлем, біз журналистеріміз, а біз мотоциклшілеріміз. Қарлы күн, қалай? Бұл жер ұнай ма? Бәрі керемет. Ауа райы да тамаша. Бізге не айтасыздар? Нені көруге болады? Қазақстанда көрікті жерлер өте көп. Біз автоклубымызбен бірге 6000 шақырып жүріп өттік. Алматының айналасын тегіс шарлап шықтық. Қазақстан деп аталатын кенттің жанында қамал бар. Алыс емес, барып көріңіздер. Сол жерде фильм түсірілген. Құрылыстары ғажап. 2004 жылы отандық кинематография тарихында тұңғыш рет тарихи драма түсірі мақсатында көне заманның қамалы қолдан салынып, елді елен еткізген көшпенділер фильмі түсірілген болатын. Алып құрылыстың ішіне кірген адам әп-сәтте орта ғасырлы қаланың үйлерін, қарауыл мұнараларын және сол заманның тұрмыс салтына тән саналуан ерекшеліктерін көріп, өзге заманға таң болғанда сезінеді. Қазіргі уақытта белгілі фильмінің декорациялары басқа кино туындыларды түсіруге қолданылуымен қатар клипмейкер мен фотографтардың түсіру алаңына айналған. Көшпенділер қаласы Қапшағай су қоймасын сумен толтыратын Іле өзенінің жағасында орналасқан. Оған Шелек, Талғар, Есік, Қаскелен мен Түрген өзендері келіп құяды. Сондықтан Қапшағай су қоймасы еш уақытта тартылмайды және теңіз кемелері емін-еркін жүзіп жүреді. Қапшағай су қоймасы 1970 жылы тола бастады. Ол Іле өзенінің ағынын бақылау үшін салынды және әрине бөгет пен гидроэлектростанция туралы ұмытқан жоқ. Су қоймасында пайда болатын толқындардың биіктігі бірнеше метрге дейін жетеді. Сондықтан жергілікті балықшылар желсіз тынық күндері ғана балық аулауға шығады. Бір қызығы,
жел бұл жерде негізінен батысқа бағытталған. Оның есімі шілік болады. Бірақ егер жел шығысқа бағытталған болса, оның есімі балқаш деп өзгереді. Ал қазір жел қай жаққа бағытталған, біз сіздермен бірге тексерейік. Шілік. Қапшағай су қоймасы табиғи өзен аңғарында қолдан жасалғандықтан пішіні созылып жатады. Егер спутниктен қарасақ, кескіні көгілдір көк айдының королі жайын балыққа ұқсайды. Десек те, аталған жыртқыш балық су асты фаунасының жалғыз ғана өкілі емес. Қапшағай су қоймасында басқа да көптеген балық түрлерін кездестіреміз. Олар мөңке балық, сазан, ақтабан, көксерек, ақмарқа, тіпті тәжірибелі балықшылардың арманына айналған, шөптен басқа ештеңе жемейтін, өте сирек кездесетін ақ амур балығы да бар. Қапшағай су қоймасына келіп, балық алаумауға болмайды. Мен тәжірибелі балықшыны кездестірдім, ол маған шын мәнінде қалай балықты аулауға үйретеді. Руслан, мен дайынмын. Сәлеметсіздер ме? Балық аулаудың алғашқы сабағымен танысайық. Ол үшін қармақты суға лақтыру керек. Лесканы аздап орап алыңыз. Жетеді. Байқап көріңіз. Ойдағыдай болмаса да, лақтырып үлгердік. Болды. Жайлап тартамыз және балықтың қабуын күтеміз. Бос екен. Іштіне етпейді. Балық кейде қабады, кейде қаппайды. Қапшағай су қоймасы Қазақстанның картасында пайда болған кезден баста батыс жағалауында қала құрылысы да басталып кетті. Елді мекеннің аты Қапшағай екенін өздеріңіз де түсінесіздер. Ол Алматы облысына қарасты облыстық деңгейдегі қала. Оған Алматыдан оп-оңай жетуге болады. Қалауыңызға қара, көліктің бірнеше түрі бар. Егер сіз достарыңызбен бірге топталып, сапарлас болғаныңыз келсе, онда саяхат автовокзалына бет алыңыз. Ол жерден әрбір 30 минуттан кейін автобус жүреді. Алматыдан Қапшағайға дейін автобуспен жүру құны 500 теңге. Жол жүру уақыты 1 сағат. 2-3 адаммен бірге тезірек жүргіңіз келе ме? Онда 900 теңгемен таксиге отырып жетесіз. 50 минуттан соң діттеген жерде боласыз. Біз сағатына 120 шақырым жүріп келе жатырмыз, бірақ жол мүлдем шаршатпайды. Ал егер асықпай, демала отырып жеткіңіз келсе, онда пойызға билет алыңыз. Пойызбен жүрсеңіз, 1,5 сағат кетеді. Ал билет бағасы не бәрі 80 теңге. Бірақ пойыз күніне 2 рет қана жүреді. Пойыздың жүру кестесін бірінші Алматы вокзалының кестесінен немесе билет операторларының сайтынан таба аласыз. Және ең соңында, егер жеке көлігіңізбен сапарлағыңыз келсе, онда солтүстік жол айрығына шығып, Алматы Қапшыға магистралімен еш қайда бұрылмай тіке тартасыз. Біраз жүрге соң жол бойында орналасқан көптеген казиноны көресіз, яғни Қапшағайға келдіңіз. Демалыс аймағына жету үшін жол полиция бекетіне дейін келіп, Еле өзені үстіндегі көпірден өтіп, бақана салды құрған жол айрығына жетіп, демалыс аймағы деген сілтемеге дейін жүресіз. Айтпақшы, оған дейін Қапшағай гидроэлектростанциясының көркін тамашалауға болады. Дәл осы ГЭС-тің құрылысы су қоймасын толық толтыруға мұрындық болған. Бөгеттен өткеннен соң бірден көзіңізге түседі. Қапшағай су электростанциясының қуаты 164 мегаватт. Ал жыл сайын ол 972 миллион киловатт-сағат өндіріледі. Бұл қаншама үтіктер, теледидар, шаң сұрғыш қосылады елестетіңіз. Алып Қапшағай гидроэлектростанциясы жел қуып әкелген, жуылған құмынан құралған, құрлықтық шөгіндірлерден жиналған өзен арнасындағы бөгеттен және қиыршық тастар мен құмай жерден құралған жырадағы бөгеттен тұрады. Және әрине секцияларға бөлінген ГЭС-тің монтаждық ғимараты бар.
Оның әр қайсысында жоғарғы технологиялық құрал жабдықтар орналасқан. Басты ғимаратта су энергиясын тоққа айналдыратын төр гидроагрегат жұмыс істейді. Қапшағай гидроэлектростанциясы Алматы, Талдықорған және Қапшағай қалаларын тоқпен қамтамасыз етеді. Әрине, ғысын қуаты басқа да мекен жайларға жеткілікті. Бірақ экологияны сақтау мақсатында бекітілген шаруашылықтық шектеулер мен лимиттерге байланысты оның тоқ өндірі қуатына да шектеу қойылған. Біз Қапшағайға барып, суға түсіп, күнге қыздырыны керек деген тар қосқырасты жоққа шығару үшін Будда жазулары бар салтанатты биік шыңдарға бет алдық. Жоқ, бұл Әле өзені жағасындағы Үнділік аудан емес. Бұл тамғалы тас. Тамғалы тас шатқалына дейін Қапшағай бөгетінен сол түсі батысқа қарай 20 шақырым. Аңыз бойынша бұл жерде буддист миссионерлер болған. Олар Әле өзеніне жетті. Бірақ аяқ астынан жер сілкінісі болып, аспаннан үп-үлкен жер тас құлап қалған. Олар бұл нәрсені жоғары жақтан таңба ретінде қабылдап, Үндістанға қайта кету шешім қабылдады. Бірақ жолдың алдында олар бізге осындай іздер қалдырды. Мына мистикалық тылсым жазбалар петроглифтер деп аталады. Ерте заманда оларды тасқа қашап жазған. Ежелгі замандағы менің әріптестерім, буддалық журналистер, өздерінің өмір салты туралы бағалы мәліметтерді болашақ ұрпаққа жеткізу мақсатында жануарлар мен табынатын құдайларының суретін тасқа салып, сонымен қатар әр түрлі сөздер мен әңгімелерді тасқа қашап жазып кеткен. Олар көне Индия тұрғындарының тілінде, яғни санскрит тілінде жазылған. Олар жоғарғы кәсіби шеберлікпен тасқа қашап жазылған. Тамғалы тастағы ең басты петроглиф ежелгі индиялық діннің негізін қалаушы Будданың бейнесі болып табылады. Көрдіңіздер ме? Қандай керемет! Бұл тамғалы тас. Қараңыздар, табиғат сұлулығын бірге тамашалайық. Будда құдайларының бейнелерінен басқа, тамғалы тастан руникалық түркі жазуларын да кездестіруге болады. Оларды орта ғасырда Қазақстан аумағында өмір сүрген түркі тілді көне көшпелі халық қыпшақтар қалдыруы мүмкін. Мына шыңдардың энергетикасы, көне заман мұрасын сезінгісі келетін кез келген туристі таңғалдырып қана қоймай, жанын да жай таптырары анық. Дәл осы мәдени тарихи ескерткіш біздің елімізде ашық аспан астындағы Будда храмы деп танылған және үкімет құрғауына алынған. Туғанбай, егер сен мені естіліп отырсың, тамғалы тасты бірге сақтайық. Назар аударыңыз, туристер. Тамғалы тасты сақтау үшін жер таста жазбау керек. Буддалық суретшілердің туындаларымен танысып болғасын, біз тамғалы тас шатқалының түбіне қарай бет алып, сол жерде тұйық су лагерінің шыңға үрмелеушілерімен кездестік. Оның бас филиалы Әле Алатауының биік шатқалында орналасқан.
бірақ ауарайының қолайлы сәтін пайдаланып қалу мақсатында альпинистер мен олардың шәкірттері тамғалы тасқа келіп, шеберліктерін шыңдауда. Тамғылы тас жартасын бағындыру үшін мұнда 100 деген кәсіби альпинистер мен әуесқойлар келеді. Біз қыркүйекте басталған және қарашада аяқталатын маусымның ең қызық кезінде келдік. Альпинистер үшін шыңдар секторларға бөлініп, оларға қалжыңдап әртүрлі ат қойылған. Мысалы, ақмақтар үңгірі, қаттылы қабырғасы және зертхана да бар. Тіпті алып тастар тубына да ат қойылған. Оларды Винни-Пух және бәрі деп атайды. Себебі, бұл шыңдардың архитектурасы Дисней мультфильмдерінің кейіпкерлеріне немесе керісінше олар осыған ұқсайтын болар. Эле өзенінен кез келген секторға дейін небары 10 минуттың ішінде жаяу жете аласыздар. Абалас, Альпеншток, Анкерлік ілгек, Гекса, Каландр сияқты мына терминдер қарапайым туристерге түсініксіз. Тұйықсу альпинистік лагерінің нұсқаушылары бұл сөздерді мағынасын түсіндіріп қана қоймай, оларды қалай пайдалануға болатынын да егжей-тегжейлі айтып береді. Басыма касканы киіп алған себебім, қазір альпинистке барып интервью аламын. Сәлеметсіз бе, Кирилл? Тұйықсу альпинистік лагерінің тыныс тіршілігі туралы айтып беріңізші? Ол тауда орналасқан, ал мында шыңға өрмелеу үшін келеміз. Елді шыңға өрмелеп шығудың қыр-сырымен таныстырамыз. Сақтандыру шараларын қалай ұйымдастыруды көрсетеміз. Және қажет болған кезде көмек көрсету жолдарын, яғни базалық машықтарды үйретеміз. Неге күзде келдіңіздер? Бұл альпинистер үшін қолайлы ма? Тауға жазда және қыста шығамыз, ал қазір онда бара алмаймыз, ауа райы тұрақсыз. Сондықтан күзде осында келіп жатығамыз. Шыңға өрмелеуді 12 жастан асқанда үйрете бастайды. Ең бастысы, сапалы түрде оқытып, содан кейін ғана шыңға шығуға рұқсат етіледі. Күні бойы жаттығудан шаршаған жандар шатырға келіп кешкі астарын ішіп, өткен күнде көрген қызықтарымен бөліседі. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Айнаш. Ал менің есімім Вера. Танысқаныма қуаныштымын. Шыңға шығудағы алғашқы тәжірибеңізбен бөлісіңізші? Бүгін мультипичтермен айналыстық. Бұл бірнеше бөліктен тұратын маршруттар. Оларды екеулеп немесе аздаған топпен басын өтуіміз керек. Осы лагерге екі рет келіп, үшінші разрядқа ие болдым. Ал енді альпинизммен әрі қарай айналысу үшін шыңға шығарды өзімді нық сезіну мақсатында тамғалы тасқа келіп жатығудамын. Қапшағай су қоймасы – бұл ұмытылмайтын көріністер. Жанды толқытатын сезімдер мен таңға жайып оқығыларға толы эмоциялар. Бұл ұшқыр тау шыңдарына ұласып жатқан құпиясы толық ашылмаған ерекше үңір. Бұл қазақ жеріне келіп, жандарына сая іздеген саяхатшылар үшін таптырмайтын оазис – кен жазира. Бұл жаз айында қолы тимей, келе алмағандар үшін күздігіні қызықты әрі белсенді демалыс ұсынатын қажайып туристік нысан. Қапшағайға саяхаттап келген, әр турист үйіне шынайы таза ойларымен жаны тыныш тауып, аздап шаршаса да демалып қайтады. Міне, Қапшағай су қоймасына саяхатымыз аяқталып, біз қалаға қайтып келдік. Енді Қапшағайда тек қана шомылуға ғана емес, жартастарға үрмелеуге, балық аулауға, Будда жазбаларын зерттеуге және табиғаттың тамаша түрлерін үйренуге болатынын білесіздер. Сол жерде әркім өз демалыс түрін табады деп сенемін. Сіздермен бірге болдым мен Айнаш Сығындықова және Қазақстанға саяхат бағдарламасы. Келесі кездескенше.